Баршаға сәлем! Бүгін Headliner бағдарламасынан көретіндеріңіз. Рақымжан Қалдыкөздің фильмі Түркияда өткен кинофестивальден жүлдемен оралды. Белгілі сазгер Марат Омаровқа халық алғысы марапаты табысталды. Әнші Ернар Айдар кішкентай тыңдарманына сахналық костюмін тарту етті. Бас серіктес Imperial Home. Рақымжан Қалдыкөздің фильмі Түркияда өткен кинофестивальден жүлдемен оралды. Жас режиссердің құйын деп аталатын фильмі «Вилайет кесі» фильм атты 7-ші халықаралық қысқа метражды фильмдер фестивалінде 3-ші орынды еленді. Әлемдік жағдайдың жақсаруына байланысты фестивальдің кезекті маусымы Түркияның Бурса қаласында офлайн жүйеде өтті. Бұған дейін де бірнеше кино байқаулардың жүлдесін қанжығасына байлап үлгерген Рақымжан Қалдыкөздің «Шыңырау туындысы» Ресейдің Қазан қаласында өткен Зеланд халықаралық кинофестивалінде үздік қысқа метрлі фильм номинациясына ие болған еді. Аталмыш кинокартина отбасын құрғандарына 10 жылдан астам уақыт өтсе де, бала сүймеген көкпаршы жігітпен жарының өмірін суреттейді. Бұған қоса «Шыңырау» фильмі Шымкент қаласында өткен Республикалық самғау 2017 кинофестивалінде ең үздік фильм ретінде танылып, бас жүлдені қанжығасына байласа, кинокартинада басты рөлді ойнаған актриса Перизат Мәденова елімізде өткен 2-ші Республикалық байқоңыр қысқа метрлі фильмдер фестивалінде ең үздік актриса аталымын иеленген. Ау жарығым ай, сағыныш боп кеудемді қарадың ай, неге-неге болды екен бәрі бұлай. Жарығым ай, шын бақытты өзіңнен таныдым ай, жүрегімде тұрасың жаны бұдай. Жарығым ай. Әнші Ернар Айдар кішкентай тыңдарманына сахналық костюмін тарту етті. Кезінде Талдықорған қаласында өткен ән кешінде жанкүйеріне костюмін сыйға тарту ететініне уәде берген әнші тыңдарманының Алматыға келген сәтін пайдаланып уәдесін орындады. Бір жыл өткеніне қарамастан айтқан сөзінде тұрған өнер иесі Аманай есімді бүлдіршіннің арманын орындап, кездесу барысында онымен қосыла ән шырқады. Өз кезегінде әншінің тыңдарманы Ернар ағасына шексіз алғысын жеткізді. Күнім сен сөнбеші, сөнбеші, сөне көрмеші, күлкімнің түсі сәулесі, жайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі. Күнім ау, күнім сен сөнбеші, сөнбеші, сөне көрмеші, күлкімнің түсі сәулесі, жайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі. Күнім ау. Белгілі сазгер Марат Омаровқа халық алғысы марапаты табысталды. Халық алғысы тұңғиықтан келген шабыттың жалғасы деп білемін деген өнер иесі жағымды жаңалығын әлеуметтік желідегі парақшасында бөлісті. Мемлекетіміздің әлемдік індетпен қарсы күрестегі ортақ жұмысына белсенді қатысқан Марат Омаровқа арнайы төсбелгі ел президенті атынан табысталды. Халық алғысы медалі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен індетпен күресте айрықша көзге түскен азаматтарды ынталандыру мақсатында бекітілген. Естеріңізде болса, әнші Марат Омаров әлемді тығырыққа тіреген індетке ән арнаған болатын. Танымал сазгер желіде хит болған коронавирус кет-кет деп аталатын әннің арқасында ақштың президенті Дональд Трамптың шақыртуына ие болған. Яғни сазгер жаһандық жағдай реттелген соң Нью-Йоркте өтетін қайырымдылық кештердің бірінде өнер көрсететін болады. Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берсек. Өнер әлемінде бәсекелестік пен бақталастықтың болатыны жасырын емес. Дегенмен әртістер бұл жайында жағашып айта бермейді. Әйтсе де ақпараттың дамыған заманында танымал жандар арасындағы өзара тартысты естімеу мүмкін емес. Ендеше дәл қазір ел аузындағы жұлдызы жараспайтын жұлдыздар туралы айтатын боламыз. Біздің тізімді Джей-Зи мен Канье Уэст бастайды. Рэп жұлдыздар арасындағы жанжал 2016 жылы Канье Уэст Джей-Зи мен арадағы келісім шарты бұзған кезде басталды. Өйткені Джей-Зи ортақ жұмыс үшін жұмсалған 3 миллион доллар көлеміндегі қаражатты төлемеген. Сөйте тұра Джей-Зи өзінің әндерінде бұрынғы әріптесінің әділетсіздігі туралы айтып ренішін білдірген. Ал Канье өз кезегінде оның балалары ешқашан Джей-Зи мен Бейонсенің балаларымен араласпайтындығын ресми түрде мәлімдеді. Кэт Ролмен
мен Сара Джессика Паркер де бір-бірін ұнатпайтын көрінеді. «Секс в большом городе» телехикаясы жұлдыздарының мінезі түсірілім алаңына дейін де жараса қоймаған. Яғни түсірілім кезінде олардың арасында келіспеушіліктер жиі орын алған. Жылдар өткен сайын арадағы шиеленіс бәсекелестікке айнала бастады. Осыдан ақ олардың бір фильмде ойнауы режиссерлерге де оңай тимеген анық. Олардың арасында үлкен қақтығыс әлі орын алмаған. Десек те әлеуметтік желіде араларында келіспеушіліктер мен кикілжің туындап тұратын көрінеді. Тағы да Kanye West. Бұл жолы оның жұлдызды бәсекелесі Taylor Swift. Бұл оқиға 2009 жылы рэпер MTV Video Awards жүлдесін табыстау кезінде әншінің сөзін бөле бастағанда басталды. Taylor "You Belong With Me" бейнебаян үшін марапат алған. Алайда West бұл марапатқа Beyoncé-ні лайық деп есептеген. Жұлдыздар арасындағы бұл келіспеушілікті барша жұрт талқылап жатты. Тіпті олардың қатарында ақштың бұрынғы президенті Барак Обама да бар. Жағдай 2016 жылы West-тің кезекті бейнебаяны шыққанда шиеленісе түсті. Композиция мәтінінде адамның жеке басын қорлайтын сөздер болған. Әрине, бұл өз кезегінде Тейлорды ашуландырды. Мұндай әрекеттің орын алуы қалыпты нәрсе. Дегенмен мұндай жағдайдан кейін енді олардың байланысы нашарлап кетпесе жақсармас анық. What you just made me do, look what you just made me do. Біздің тізімді Ники Минаж бен Марайя Кэрри жалғастырады. Жұлдыздар арасындағы бақталастық 2012 жылы танымал американдық шоудан бастау алған. Қос ару көрермендердің ыстық ықыласына бөлену үшін тамаша үлгідегі киімдер киіп, таланттарымен таң қалдыруға тырысты. Алайда Ники бұл бақталастықтың отын өршітіп, ашық түрде Кэрриге қарсы қақтығыстар ұйымдастыра бастады. Тіпті бағдарламалардың бірінде Кэррімен жұмыс жасай алмайтынын айтып бас тартқан. Алайда іс мұнымен бітпеді. Кэррінің айтуы бойынша Ники оны бопсалаған, тіпті өзінде қару барын айтып қорқытқан көрінеді. Алайда бұл жанжалдан ешкім жапа шекпеді. Әрі бүгінде олардың араларында бұрынғыдай бәсекелестік жоқ сыңайлы. жылы Элтон Джон Мадоннаның концерттік кешінде әнді жанды дауыста айтпайтынын айтып шағымданған еді. Тіпті өзінің мұндай әңгештеріне ешқашан шығынданып бармайтынын білдіріп қалды. Өз кезегінде Мадонна бұл соққыға абыроймен төтеп берді. Бірнеше жыл өткеннен кейін ол әншіні кешіргенін айтқан болатын. Жұлдызды бәсекелестер қатарын Кристина Агилера мен Келли Асборн толықтырады. Араларындағы кикілжін Агилераның Асборнды толық деп айтуынан басталған болатын. Әрине, Асборн бұл орайда Кристинадан өзінен кешірім сұрауын талап етті. Алайда Агилера иле қоймады. Бір қызығы, бірнеше жылдан кейін Асборн айтарлықтай арықтап кетті, ал Кристина керісінше біраз салмақ қосып, бұрынғы қалпынан айтарлықтай өзгерген еді. Кристина өз тұрпаты үшін журналистер мен жанкүйерлеріне ақталумен болды. Осы орайды пайдаланып Келли әлеуметтік желіге, мүмкін оның да толық адамға айналатын уақыты келген шығар. Ол маған әрдайым ұнамсыз көзімен қарайтын. Бірнеше жылдар бойы мені толық тұрпатым үшін келемеждеп келді. Бірақ білесіз бе, оның да қазір тұрпаты толық деп жазды. Біздің тізімді жұлдызды бақталастар Джастин Бибер мен Шон Мендес қорытындылайды. Айтпақшы, бұл қатарға әнші The Weeknd-ті де қосуға болады. Ол да Бибермен бірдеңені бөлісе алмаған көрінеді. Мүмкін танымалдылықтың кесірі болар. Себебі әр орындаушы миллиондаған адамның кумирі. Ол әріптестерінің қызғанышын оятады. Қазіргі күннің өзінде Джастин мен Шон бір өнер сахнасында жүрсе де, әріптес ретінде мүлдем араласпайтын көрінеді. She fancy lipstick on my set and she's what's your nationality? Wonder if there's more of it. She's got my attention. She's confident. Oh no no, oh no.
no, no. She's confident. Oh no, no. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ ITV парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Іңкәр Қайратқызы, хедлайнер.